Тарихи тұлғалар тағылымы. Абай Құнанбаев. 8-ші қара сөз. Осы ақылды кім үйренеді? Насихатты кім тыңдайды? Біреу болыс, біреу би. Олардың ақыл үйренейін, насихат тыңдайын деген ой болса, ол орынға сайланып та жүрмес еді. Олар өздерде үздік кісіміз. Өздеріміз біреуге үлгі беріп, ақыл айтарлықпыз деп сайланды. Өздері түзеліп жеткен, енді елді түзерлік ақ қалған. Ол не қылып тыңдасын? Және тыңдайын десе де қолы тие ме? Басында өзіндік жұмысы бар, ұлығымызға жазалы болып қаламыз ба? Елдегі бұзақларымызды бүлдіріп аламыз ба? Немесе халқымызды бүлдіріп аламыз ба? Яки өзіміз шығымдап, шығынымызды толтыра алмай қаламыз ба? Деген ебіне қарай, біреуді жетелейін деп, біреуді құтылтайын деген бейнетінің бәрі басында, қолы тимейді. Байлар, олар өздерде бір күн болса да, дәулет қонып, дүниенің жарымы басында тұр. Өзінде жоқты малыменен сатып алады. Көңілдері көкте, көздері аспанда, адалдық, адамдық, ақыл, ғылым, білім, еш нәрсе малдан қымбат демейді. Мал болса, Құдай тағаланы да паралап алса болады дейді. Оның діні, Құдайы, халқы, жұрты, білімі, ұяты, ары, жақыны, бәрі мал. Сөзді қайтып ұқсын, ұғайын десе де қолы тие ме? Ол малды суармақ, тойғызбақ, саудасын жиғызбақ, күзеттірмек, бақтырмақ. Ұры бөрі, қыз, суық сұғанақ, солардан сақтанбақ, солардан сақтарлық кісі таппақ. Оның бәрін жайғастырып, аяғын алып келіп, мақтанға орналастырған шағашан, қолы тимейді. Енді ұры залым, сұм сұрқия өздерде тыңдамайды. Онша-мұнша қой жүнді қоңыршалар күнінде көр алмай жүр. Аналар анандай болып тұрғанда, білім, ғылым, ақылды не қылсын? Және де білім, ғылым, кедейге керегі жоқтаяқ. Бізді не қыласың? Ана сөзді оғарлықтар қайт, дейді. Оның өзгеменен ісі жоқ. Ана алдындағы шөуіндей болған жанның ойында ешбір қайғысы, мұңы болмаса керек.